Жақындан бері атажұрттың айналасында, жалпы атажұрттың айналасында емес, жалпы қоғамда кішкене мына Қытайдағы Қытай мен Қазақстанның арасында визасыз режимнің орнауына байланысты азаматтардың саяси белсенділігі артып жатыр. Сол кезде мына біздің атажұрт партиясының төрағасы Бекзат Мақсұтханды және басқа да азаматтар ұстап кетті. Алдын сотта да, штрапта да, кейбіреулерін қорқытты деген сияқты. Соған байланысты бүгін Астанада біз атажұрт белсенділері бірігіп бас қосып өзіміздің мәлімдемемізді жариялайық деп отырмыз. Мәлімдемеміз негізінен Қазақстанның жоғарғы билігіне, жүйеден президент Тоқаевқа, прокуратураға, бас прокуратураға, сотқа, сонымен бірге ішкі істер министрлігіне, сыртқы істер министрлігіне, сонымен бірге президенттің айналасында отырған кеңесшілеріне, технологтар деп айтылады ғой, соларға бағытталады. Қазақстан Республикасының конституциясында бірінші тарауы ғой деймін, Қазақстан өзін зайырлы құқықтық мен демократиялы ел ретінде орнықтырады деген сөз бар. Және конституцияның азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына арналған тақырыбында құқықтар мен міндеттер жөніндегі неменеде азаматтардың міндетін айта келе олардың құқықтарын айтады. Олардың құқықтарында мысалы азаматтардың сөз сөйлеу құқығы, баспасөз құқығы, ұйымдарға ұйысу құқығы, қыр көрсету құқығы, митингіге шығу құқығы деген сияқты құқықтарының бар екендігін және олардың барлығы заңмен қорғалатындығын айтылады. Бірақ Қазақстанның митингілер туралы заңы бұған қарама қайшы. Одан кейін біз мысалы Қазақстан тәуелсіздік жариялағалы биыл 32 жыл болды. Қазақстан тәуелсіздік жариялаған кезде мен өз басым 20 жаста едім мысалы. Содан бері міне бір азаматтық жасқа толғанда содан бері Қазақстан 91 жылдан бастап 2005 жылға дейін ғой тоқтаусыз үздіксіз түрде түрлі халықаралық конвенцияларға қол қоюымен болды. Әсіресе Қазақстанның тәуелсіздігінің бастапқы жылдарында Қазақстан көптеген халықаралық конвенцияларға қол қойды. Сол конвенциялардың ішіндегі ең маңыздыларының біреуі мысалы азаматтардың құқықтары мен бостандығын қорғауға арналған кісілік құқық конвенциясы деп аталады. Және кісілік құқық конвенциясының әйелдер құқығын қорғау, балалар құқығын қорғау деген сияқты көптеген тармақтар бар. Жұмысшылардың құқығын қорғау деген сияқты. Соның ішінде азаматтардың құқығын қорғау сияқты құқығын қорғауға арналған тармақтарда Қазақстан осы азаматтардың митингіге шығу, баспасөзге бостандығы, сөз сөйлеу құқығы дегендерге кепілдік беретінін айтылған. Дәп солай бола тұра қазір Қазақстанда бір азаматтардың немесе белгілі қоғамдық ұйымдардың немесе олардың басшыларының белгілі бір митингілерге ұйымдасуына байланысты оларды қамап тастау, немесе оларды соттау, немесе оларды шақырып алып қорқытып үркіту, бұлардың барлығы жаңа конвенцияға да, ата заңға да, сонымен бірге жалпы заңға да қайшы. Адамдарда ең қарапайым бір құқық, ең алғашқы құқық ол не? Тіпті жаңадан тілі шыққан баланың өзінде болуға тиісті Құдайдың берген құқығы, ол адамдардың сөз сөйлеу құқығы. Алла адамды миын жаратты, ойласын деп, аузын жаратты, тілін жаратты, сөйлесін деп. Соған қарай адам сөзін сөйлеу арқылы өзінің ішкі жан дүниесін білдіреді. Қоғамдық ауқымдарға, мемлекеттік ірі саясаттарда болып жатқан нәрселерге адамдардың өзінің көзқарасын білдіру, өзінің ойын білдіру осы сөз арқылы жүзеге асырылады. Сондықтан сөз бостандығын шектеу бұл нағыз диктатураның диктатурасы. Демократиядан жұрдай ел деп қарауға болады. Азаматтар мысалы біздің атажұрт партиясының төрағасы Бекзат Мақсұтханұлы Қытай мен Қазақстан арасындағы болып жатқан жасалып жатқан визасыз режимге қарсы өзінің пікірін білдірді және өзінің митингіге қатысатынын білдірді. Ал ол ешкімді митингіге шақырған жоқ. Митингіге шақырған күннің өзінде де Бекзат сотталуға тиісті емес еді. Неге? Митингіге шақырмасаң митингі қалай болады? Азаматтарды шақырмай қалай митинг өткізесің? Азаматты шақырмай қалай өзіңнің қоғамдағы болып жатқан күрделенген мәселелерді жалғыз өзің қалай білдіресің? Ол сенің жеке шаруаң емес қой. Ол қоғамның ортақ міндеті ғой. Қоғамда ортақ көңіл бөліп жатқан, қоғамның ортақ салмағына айналған, қоғамның жалпы халық көңіл бөліп отырған осындай қоғамға ортақ мәселелерді ортақ шешейік деп азаматтарды
bir yerge çakıru, nemese mitingge çakıru bolsun, nemese kengesge çakıru, olardın barlığı eğer zansız dep karalsa, onda jaa kol koygan halkaralık konvensiyalardın kunu kayda kaldı, ata zanının kunu kayda kaldı, ata zanının azamattardın hukuktarı men mindettirine arılgan tarmaktarındagı azamattardın mindettiri kayda kaldı. Kazır bizim milisiyalar, misalı Aktöbe'de boldu, bizim atalıktın besendisin top kurganı üçün ıslağın. Pavladar'da boldu, tüsündür ucumuslarını çakıramız hep yünen zorlamak bekken misal küştü. Alıp kezetin kezde, alıp birinci ret eşkanda kağası paveskisi gelgen, ikinci ret gelgen paveskisinde tanba yok, üçüncü ret gelgen paveskisinde tanbası imay şimay degen seyahtı. Bunun barlığı zansızlık olma eseptedir. Nege zansızlık? Aldımen, zan, kukuk korgauşu organlarının özleri kukuk buzup otursa, demek bunlar özleri savatsız degen söz. Eğer ertengi günde elde koğamda kandayda bir jarday bolup, sol kukuk korgau organlarında sitin azamattarda ekinci bir adamlar barıp, koluna bir akı kazı körsetip, mınanday jazığı bar, mine, kişet, mınav, sen üstünden arısındı, sen korgalımın deyip, sözlerden alıp geçse, onlar özlerinin kukukun kanday korgau gerek. Olar pavyoz kısırağı gerek ba, pichet kısırağı gerek ba, sıramağı gerek ba. Endişe nege jalan adamlarla kısım görsetil gerek? Eğer onu şakırıp alıp, neminege audanlı kukkora oranlarının kengsesine, prokuraturanın kengsesine aparıp, oğan kızım ideal kizmet istegince, nege sonun üyünde oturmak ideal kizmet istese almaydı? Bu jerdegi maksat ne? Bu jerdegi maksat sonun aynasındağı tuğan tuğuskandarına, koğamdık ortağa ürüy tuğduru bolıp tanıladı. Bu, ne bolıp tanıladı? Bu terörlük hareket bolıp tanıladı. Adamlarga ak terör, kan tövgüsüz terör. Adamlarda terör degensiz, adamlarga korkutu, rüy tuğduru degensiz. Bunun özü zan boyunca şiktelu gerek. En aldımen, hukuk korgau kizmetkerlerinin özü osunu bilu gerek. Prezidenttin aynalasında jürgen, prezidenttin akılçılar, teknologlar, sonumen birge bas prokuratura, sudiyalar, bas sudiya, және ішкі істер министрлігі, сыртқы істер министрлігі сияқты маңызды органдарда азаматтардың құқықтарына тікелей қатысты, әсіресе Қытай мен Қазақстан арасында болып жатқан осындай нәрсеге байланысты сыртқы істер министрлігі бұл жерде айтылмай қалмайды. Соған байланысты нәрседе министрліктерде мұндай мәселелерді дұрыс бір жақты етуге министрліктер және олардың ақырышылары қызметкерлері құқық қорғау органдарының адамдары қабілетті болу керек. Ең алдымен өздерінің заңдық сана-сезімін көтеру керек. Hukuk korgau organlarının özü zanını buzuğu azamattardın narazılığını askındırmasa narazılığın baspaydı. Sonmen birge Atatürk'ün besendileri Jarkent'te Ekbastuz'da tağıda kuzalauğa kısımğa uşıradı. Aldında ştraf salındı, nemese jağırday, joğardağıday hareketler boldı. Biz Astanadağı Atatürk'ün besendileri osı arada bas bolsa oturup, мемлекет башчыларынан, жаңында құқық қорғау органдарынан, бас судьядан, бас прокуратурадан түрлі заңсыздықтарды тоқтатып, митингіге қатысты атазанға қайшы тармақтарды алып тастап, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына шынайы кепіл болуын, олардың ой еркіндігін емін еркін жеткізуіне, мемлекет қызметіне болған көңілі толмаған жерде өзінің наразылықтарын, наразы көңіл күйлерін еркін айтуға, мемлекеттің тыныштығын сақтауға, ұлттың тұрақтылығын, ел ішіндегі ынтымақты сақтауға қызмет етуін талап етеміз. Азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын шектеу, орынсыз шектеу азаматтардың наразылығын күшейтпесе баспайды. Біз Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық тілейміз. Бостандық! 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 Сонымен бірге Атажұрттың барлық белсенділеріне жасалып жатқан түрлі қысымдар мен қудалауларды тоқтатылсын деп тоқтатылсын! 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 Түрлі саяси қимылдарға қатысуына байланысты, өздерінің саяси ой еркіндігін білдіруіне байланысты қудалауға ұшырап жатқан барлық саяси белсенділерді қудалау тоқтатылсын! Тоқтатылсын! Азаматтарға сөз еркіндігі берілсін! Берілсін! Сөз еркіндігіне кепілдік болсын. Кепілдік.